Бүгін Астана қаласы мен барлық облыстарда тұрғындар құрал сайманын алып, көше, аула, саябақ пен жол жиектерін тазартуға шақты. Негізгі басымдық тарихи нысандар мен ескерткішті тазартуға берілді. Бас қалада таза бейсенбі акциясы аясында қар полигоны қоқыстан тазартылды. Оған аманат партиясы мүшелерімен 100-ден астам ерікті қатысты. Белсенділер аумақтағы қураған шөптерді орып, шашылып жатқан қоқысты жинады. Жетісу облысында таза бейсенбі акциясы Ескелді ауданының Шымыр ауылында жалғасты. Аманат партиясының мүшелері, мемлекеттік қызметшілер бұл жолы саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған ескерткіш маңын күл қоқыстан, арам шөптен тазартты. Сондай-ақ ауылдар арасындағы жол жиектерінен де қоқыс шығарылды. Шараға 100-ге жуық адам қатысты. Ал шығыста Ақбауыр тарихи кешенінің аумағы абаттандырылды. 70-ке жуық адам аспан астындағы мұражай маңындағы қоқысты теріп, жол бойын арам шөптен тазартты. Өйткені бұл жерде жыл 12 ай адам үзілмей, алыс жақыннан туристер тастағы таңбаларды тамашалауға келеді. Маңғыстауда екі акцияға Мұнайлы ауданы Қызылтөбе елді мекендегі жаңа мектеп ұжымы да үлес қосты. Қыркүйекте есігін айқара ашатын білім ошағының айналасы тазаланды. Акция басталғалы сенбілікке тұрақты қатысып келе жатқан ұстаздар қауымы 70-ке жуық көшет отырғызған. Аймақтағы тілшілер көмегімен Қуаныш Қанатұлы, Қазақстан ұлттық арнасы.